Babamdan ayrılıp kaldım. Sapasa oynayıp jürgen balam. Jok mına aramızda, jok endi. Ата-ананы зар жылатқан не жағдай? Вот сейчас вакцина какая-то некачественная пошла. Ақ халатлар ақиқатты айтып салғаны мен. По крайней мере, спросили у родителей письменно разрешение. Зардабын балалар тартуда. Осы вакцинаны салмағанда жақсы болып жүретін еді ғой, ойнап жүретін еді ғой деп. Соттық медицина орталығы қызметі толықтай тоқтатылды. Шарасыздықтан жасалған шарама әлде? Мұндай ғимаратты таба алмағанды ке, осы жерге амалсыз көшіп келдік. Қағаз бастылықтың кесірі ме? Данная ситуация была незамедлительно взята на контроль министром юстиции. Эфирден нысана, студияда Армангүл Тоқтамұрат, қайырлы кеш. Көптің көкейінде жүрген дүдемал сауалдарға осы аптада мемлекет басшысы нүкте қойып берді. Сайлау өтеді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев күтпеген жерден халыққа үндеу жариялап, мерзімнен бұрын сайлау өткізуге рұқсатын берді. Жарлыққа қол қойды. Сондай-ақ саяси науқанның нақты уақытын белгілеп берді. Сайлау екі айдан соң, яғни 26 сәуірде өтпек. Срок моих конституционных полномочий на посту главы государства истекает также в 2016 году. Высказываются народом два предложения. Первое – проведение досрочных выборов президента страны. Второе – проведение референдума о продлении полномочий президента. Оба предложения осуществимы, но наиболее корректным, отвечающим требованиям Конституции, является проведение выборов. Мен сайлауға қатысты я, мен жоқты, мұқият ой таразысына салдым. Сөйтіп, кезектен тыс президент сайлауын өткізген жөн деген пайымға келдім. Решение относительно своего участия в предстоящих выборах я приму позже, в полном соответствии с Конституцией, законами нашей страны. 26 ақпанда президентке кандидаттарды ұсыну науқаны басталғанымен, бұл аптада ешкім суырылып алға шыққан жоқ. Десе де, назардан тыс қалған орталық сайлау комиссиясы жұмыстарына бесене кірісті. Президент рұқсат берісімен ертеңіне Қуандық Тұрғанқұлов сайлаудың дайындығы мен оны өткізудегі негізгі шаралардың күндізбелік жоспарын таныстырды. Ал биылғы сайлау жарнасы 1 060 000 теңге. Кандидатов принадлежит республиканским общественным. Кандидат сайлау қорытындылары бойынша республика президенті болып сайланған немесе дауыс беруге қатысқан сайлаушылар дауысының кемінде 5%-ын алған жағдайларда, сондай-ақ кандидат қайтыс болған жағдайда енгізілген жарна кандидатқа қайтарылады. Қалған жағдайлардың бәрінде енгізілген жарна қайтарылмауға тиіс және республикалық бюджет кірісіне алынады. Ал биылғы кезектен тыс президенттік сайлауға шамамен 5 миллиард теңгенің үстінде қаржы бөлу қарастырылып отыр. Бұл туралы осыған дейін ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев айтып қалған еді. Ал 2011 жылы өткен сайлауға бюджеттен 4,4 миллиард теңге бөлінген. Екпе есті жидырар емес. Осы аптада қызылша екпесінен соң естен танып дірілдеп қалшылдаған оқушылар мен студенттер қатары еселене түсті. Географиялық аумағы да кеңейді. Өткен жолы Жаңаөзен мен Теміртауда жедел жәрдем қызметі аяғынан тік тұрса, осы аптада Атырау мен Шымкент тұрғындары екпеден есеңгіреді. Мені баш балам еді мұны. Мен баламдан айрылып қалдым. Саппаса ойнап жүрген балам жоқ мына арамызда, жоқ енді. Зар елеген ана бір күнді өрімдей қызынан айырылып қалды. Айтуынша 15 жастағы қызы шахистаның жас өмірін қызылшаға қарсы екпе жалмаған. Бауыр еті баласы тұмауратып жүрген. Мұнда кезде егілуге болмайтын біле тұра дәрігерлер ине салды дейді етегі жасқа толған ана. Мен қызым жөтеліп жүрді, грипп болып сәл бір-екі жөтеліп жүрді, саған болмайды, сенге икол салмасын деп айтып жібердім мен. Ол барып айтқан, мен мамам разы емес, амаймын мен иколны десе саған ештеңе қымайды, ала бер депті. Врашты текшірмеген оны. Аздап салқын тигені болмаса, бұған дейін шахиста ауырмаған. Екпеден кейін 4 күн өткенде ол ет сүттен айырылады. Жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілген. Өкінішке орай 9 сағаттан соң бойжеткен көз жұмды. Ауруханаға алып кетті, жансақтау бөліміне жатқызамыз деді. Бір сағат күттік, ештеңе істелмеді. Біліксіздік ауырып жүрген балаға екпе ектірді, салғырттық оны бақилық етті деп зар елеген атана бұл жолы да дәрігерді кінәләді. Ал ақ халаттылар екпе салдыру үшін әке шешенің рұқсатын алдық деп ақталды. Әкесі мына жерде жұмыс істейтін да мектептің қасында. Енді біз келген кезде врач ата әкеңнен шығып сұрап кел деп айтқан.
енді ол звандап сұрады ма сол кезде, бірақ врач айтты, ол әкесіне ала берейін, ала берейін, рұқсат берді деп айтты, деп айтқан врачқа. Бұл жағдайдан соң министрліктен шұғыл комиссия құрылып Шымкентке жетті, зерттеу жүргізді, бірақ қыздың өлімі екпеден емес, менингиттен келді деген ұйғарым шығарды. Алдын ала болжам бойынша қыздың өліміне менингокок инфекциясы себеп болған, вакцинаның еш қатысы жоқ. 18 күні екпе алған қыз тиісті тексеруден өткен, жағдайы қалыпты болған. 22 күні менингиттің белгілерімен ауруханаға шағымданған. Өкінішке орай бұл қауіпті инфекция тез тарап, соңы өлімге алып келген. Құп, бірақ қызылшаға қарсы екпеден кейін осы мектептегі тағы үш оқушы бас айналу, құсу секілді белгілермен дәрігер көмегіне жүгінген. Мұнан бөлек, екпеден кейін жағдайы асқынған студентте бар болып шықты. Алайда дәрігер өзінікін дәлелдеп бақты. Қара жамылған отбасы болса, кінәлілерді сотқа сүйремек. Қалай дегенмен де Шахиста қайтып оралмайды. Сыныптағы партасы да бос қалды. Сыныпымызда ең үздік, алғыр оқушылардың сөзін алатын жақсы оқушы еді. Өкінішке орай айырылып қалдық. Мені балам мектеп оқушысы қызыл аттестаттарының қолларға аламай кетті, оқыдан жүдеймін. Атыраулық шәкірттердің де жағдайы мәз емес. Тағы да сол қызылшаға қарсы екпе қабылдаған 8 оқушы ауруханаға түскен. Бірақ бұл жағдайға препарат емес, ине салған дәрігерлер кінәлі көрінеді. Адам факторы ролі бұл жүрді ойнаған орын тауып отыр, орны бар. Мен айтып кеттім ғой, жаңағы орызы вирус инфекциямен, жеделді инфекциямен ауырғанда да қарамастан алып кеткен балар бар. Сонша анамнезінде бронхиальный астма деген бар, онысы бар, онында салып кеткен, алып кеткен балар бар. Бұл жерде енді өзіміздің әріптестерімізді мен жақтап отқан жоқпын. Енді технически сол жерінен бір ақаулар кетті деп өзім ойлаймын. Бұл аурухана төсегіне таңылған сервис колледжінің студенті Аманжол Қарымсақов. Екпе егетін күні сабаққа тұмауратып келіпті. Соған қарамастан егіледі. Кешірек жағдайы нашарлап, жансақтау бөлімнен бірақ шыққан. Таяқты саққа орғаннан кейін, әветте 12-лерде пробка салып, содан кейін үйге арғаннан кейін судырық ұстады. Содан кейін мұнда скоримен келдім. Скоримен келгенде бір сол күні реанимацияға жатып шықтым. Дәрігер көмегіне жүгінгендердің бәрінде бір белгі: бас айналған, дене қызуы көтерілген, қол аяғы дірілдеген. Мамандар мұнда да екпенің қатысы жоқ дейді. Тек оны салмас бұрын балалардың денсаулық кітапшасына ешқайсы қарамаған болып шықты. Бұрын аллергиялық ауру болған, крапивница, жаңа есек жеме, ол балада алған вакцинадан кейін бір тәуліктен кейін жаңа жедел крапивница және квинке ісігі байқалған бір балада. Оларға салмау керек пе сонда? Салмау керек еді. Оны жаңағы қарап педиатрдың бақылауынан, педиатрден жас өспірімдер терапевтісінің бақылауынан кейін солардың рұқсатымен ғана салу керек еді. Ал Маңғыстау облысында қызылшаға қарсы вакцинадан соң ауруханаға түскендер саны соңғы 2 аптада 50-ден асқан. Екпеден кейінгі белгілер баяғыдай. Ал шығысқа қызылша Астанадан жетіпті. Бүгінде 160-тан аса адам осы ауруды жұқтырған. Былтырғы жылмен салыстырғанда 2 есеге жоғары. Осылай деген мамандар ине салуды жалғастыру керек деп дабыл қағып отыр. Вакцина 60 мың адамға егілуі тиіс болатын. Ал семейлік ата-аналардың 50% екпеден бас тартқан. Мынандай жағдайдан кейін қарсылық танытамыз, конечно. Оны егер жақсы болса, оны қарсылық танытпас еді. Осығанға дейін егіп те жатты, қаншама ектім де, қанша миллион адамдарды. Вакцинаға қатысты дау елде ушығып тұрған тұста Шығыс Қазақстан облысының бас дәрігері жұртты аузына қаратты. Бүгінгі вакциналар сапасы сондықтан жақында ауыстырылуы мүмкін деді Овсянников мырза. Есть возможность, надо вакцинировать. Мүмкіндік болса, екпе салғызған абзал. Қазіргі вакцина сапасыз болып кетті ғой. Сондықтан біз оны тоқтатайық. Вакцинаны ауыстырамыз. Ол бізге шетелден жеткізіледі. Отандық емес. Содан да кері әсері болуы ықтимал. Әр аймақта оқушылар мен студенттер бірінен соң бірі ауруханаға түсіп жатты. Бірақ құзырлы орган өкілдері арнайы құрылған комиссияның тексеру нәтижесін күтсе керек. Ешқандай ресми мәлімдеме жасауға асықпады. Бұл жағдайда телеарналардан көріп білген депутаттар үнсіз қала алмады. Үкіметке сауал жолдады.
Согласно информации, поступающей от СМИ... Бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған мәліметтерге қарағанда, Жамбыл, Қарағанды, Маңғыстау және оңтүстік Қазақстан облыстарында екпеден кейінгі жағдай ушыққан. Бұл халық денсаулығына төнген қауіп. Осы орайда қызылша ауруын тұрақтандыру үшін қандай шаралар қабылданып жатыр? Вакцинадан кейін жағдайы нашарлаған адамдар қалай бақыланады? Вакцина сапасы қандай деген сауалдарға жауап алғымыз келеді. При вакцинации кури информируют о противопоказаниях. Қызылшаға қарсы екпені екпес бұрын ата-аналарға оның кері әсері мен жағымсыз салдары туралы мәлімет беруге не кедергі? Біз бәріміз де жақындарымызды қауіпті аурудан қорғағымыз келеді. Бірақ оны жақсылап зерттелген қауіпсіз дәрілер арқылы жасағымыз келеді. Бүгін Шығыс Қазақстан облысындағы денсаулық сақтау департаменті Үндістаннан сатып алынған вакциналардың сапасы сын көтермейтінін анықтап отыр. Меруерт ханым бұған дейінде вакцина егу жүйесінде тәртіп орнату мәселесін бірнеше мәрте көтеріп, денсаулық сақтау министрлігіне хат жазды. Өз жауабында құзыретті мекеме халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, вакцинаны ата-аналардың рұқсатымен салуға уәде берген. Министр бұл жолы да солай болды деді. Жалпы 900 мыңға жуық балаларға осы жастағы азаматтар жаңағы вакцинадан өту керек болатын. Қазіргі таңда 500-ге жуығы өтті. 120 адамдай осы жаңағы вакцинаға реакция беру жөнінде өзінің осы нелерімен жалобаларымен біздің медициналық мекемелерге келіп жатыр. Мына ВОЗ-дың егерде рекомендациясына қарайтын болсақ, онда 20%-ға шейін азаматтарда реакция болуы мүмкін деген олардың рекомендациясы бар. Бар гәп осы 20%-да болып тұр. Қазақстанда вакцинадан зардап шеккендер саны бүгінде 0,2%-ді ғана құрап отыр екен. Демек, бұл қалыпты жағдай деген ыңғай танытты Тамара Дүйсенова. Қызылша вакцинасын әлемнің 45 елі қолданады дегенді де қоса кетті. Бірақ Украина, Ресей онан бас тартқанда айта кеткен жөн. Көршілеріміз бас тартып жатқан бұл не қылған вакцина? Әр дозаның құны қанша? Көкейді күдік ұялатқан препарат біздің елге қалай жеткізіледі? Оны кім тасымалдайды? Сақталу ережелері қандай? Аталмыш екпенің сапасы мен сырына үңіліп көрген әріптесім Фариза Шамшидиннің зерттеуі. Осы вакцинаны салмағанда жақсы болып жүретін еді ғой, ойнап жүретін еді ғой деп. Гүлжайна күн сайын емес, сағат сайын, кейде тіпті минут сайын өкінішпен көзіне жас алады. 5 жыл бұрын 2,5 жастағы Нұрсұлтанға дәрігерлер вакцина беріп, сау баламды ауру қылып қойды дейді. Диагнозы – эпилепсия. Бірінші гепатитке қарсы, сары ауруға қарсы дейді. Екінші тұмауға қарсы. Үшінші полимелит вакцинасына қарсы. Осы үш вакцинаны бір аптада салған ғой. Үш вакцинаны қатар салған дәрігерлер кінәсін мойындап, кешірім сұрады дейді Гүлжайна. Нұрсұлтанның ауруханадан шыққан қағазында полимелит вакцинасынан кейін болған жағдай деп көрсетіпті. Полимелит вакцинасынан деп тұр мына жерде. Орталық жүйке жүйесі зақымданған бала бүгінде мазасыз, сөйлей алмайды, қатарластарсында асырса бойнамайды. Ыстық тамақтың орнына жұмсақ жеміс жидіктерді ғана жейді. Қаттысын езіп береді. Ауыртып берді, квотаға, квотамен жібереміз деп жіберген жоқ. Астанада ана мен балаға үш мәрте жаттық, Алматыда, Ақсайда үш мәрте жаттық. Ең соңғысына барған кезде олар айтты: "Бізге келе бермеңіз, болды емдей алмаймыз" деп өздері зарубежім деп берді бізге. Мына жер. Ал екпелерді әлем бойынша тек дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ғана бақылайды. Иммундау күнтізбесін әрелмен бірлесе жасайтын ұйым препаратты ұсынғанымен таңдау құқығын әркімнің өзіне қалдырады. Қазақстанда қызылшаға қарсы егілген екпе төңірегінде дау шыққанда олар үнді вакцинасының сапалы екенін айтып ақталды. Қазақстан Республикасы ұлттық иммундау күнтізбесінің шеңберінде соңғы 10 жылда балалар арасындағы өлім көрсеткішін 75%-ға түсірдік. Әлем бойынша 15 миллион адамды ажалдан аман алып қалдық. Сіздер айтып тұрған вакцинаның сапасы нашар болуы мүмкін емес. Ондай мәліметтердің қайдан шыққанын білмеймін, түсінбеймін. Вакцинаның қауіпсіз болуы оның негізгі мінездемесі. Еліміз бойынша былтыр қызылшамен ауырғандар саны 380 адам болса, ал ағымдағы жылдың бар болғаны 2 айында 241 оқиға тіркеліп үлгерді. 90-шы жылдары Қазақстан экономикасы балаларды жаппай иммундауға қауқарсыз болды.
қазіргі екпе алып, жағдайы нашарлап жатқандар, сол кезде вакцина қабылдамағандар болуы мүмкін дейді отандық иммунологтар. Оның ешқандай зияны жоқтығын анықталғаннан кейін барып қана, оны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы рұқсат етті. Сосын кейін біз әр ел өзіне керегін сатып алады. Біздің елге енгеннен кейін ол тағы да тексеріледі. Сонда ол 6-7 рет тексерістен өтеді деген сөз. Бүтін бір елдің мүддесін ескеруі тиіс жалғыз дистрибьютер SK фармацияға вакцина сатып алу үшін соңғы 5 жылда еліміз 50 миллиард теңгеден астам қаражат бөлді. 2014 жылы министрлік қызылшаға қарсы препараттың бір дозасының шекті бағасы 281 теңге деп бекітеді. Тиісінше қажетті 1 миллион дозаны сатып алуға 281 миллион теңге бөлінеді. Алайда дистрибьютер бұл мақсатқа 190 миллион теңге жұмсапты. Сонда қалған 91 миллион теңге қайда кетті? Сұхбат беруден бас тартып, қағаз жүзінде ғана жауап берген компаниядан мұны білу өкінішке орай мүмкін болмады. Вакцина алмасақта халіміз мүшкіл болмайды дейтін немесе дәрігерлерге, дәрілік препараттарға сенімін жоғалтқандар да бар. Была очень тяжелая реакция у старшей дочери в 2 месяца на прививку АКДС. Үлкен қызыма екпе жасағанда оған реакциясы ауыр болды. Түнімен жылап қызуы көтеріліп мазасы қашты. Дәрігерлер бұл қалыпты жағдай дегендерін өзім үшін дұрыс емес деп шештім. Сондықтан екінші қызыма мүлде вакцина салдырмадым. Жалпы вакцинаны қабылдау, қабылдамау заң бойынша әркімнің өз еркінде. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекстің 93-ші бабында әрбір адамның медициналық көмектен бас тартуға құқығы бар делінген. Ал 94-ші баб азаматтардың келісімінсіз медициналық көмек көрсетуге итермелейтін жағдайларды тізбектейді. Айналасындағыларға қауіп төндіретін сырқаттардан, психикасының ауыр түрде бұзылуынан зардап шегушілер еркінен тыс ем қабылдайды. Но есть административная ответственность. Ата-аналарды жалпы емделуден қашқан адамға әкімшік жауапкершілікке тарту қарастырылған. Үкіметтің бекіткен жұқпалы аурулар тізіміне кіретін айналасындағылар үшін қауіп төндіретін адамдардың емделуден жалтарғаны үшін 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Солай десек те, ата-аналардың селкеу түскен сенімін қайтару мемлекет үшін оңайға соқпайтын түрі бар. У нас же был уже опыт того, когда нам были доставлены. Бізде осыдан бірнеше жыл бұрын сапасыз екпелерді алып келген оқиғалар тіркелген еді. Сол кезде сапа мәселесі көтерілді. Ең арзан сапасыз вакциналарды сатып алу біреудің бизнесі. Салдары өзіміздің балаларымыз өліп жатыр. 5 жылдан бері еңіргенде етегі жасқа толып жүрген Гүлжайнаның бір ғана арманы бар. Сол Израиль мемлекетіне апарып, баламды жазып келсем деймін да. Осы бала жазылып кетсе болды маған. Басқа арманым жоқ, бапшем арманым жоқ. Осы бала аяғынан тұрып, қатарынан қалмай, мектепке барып, жүгіріп, ойнап жүрсе болды мама деп. Ел медицинасы тарихындағы екпеге қатысты туындап отырған бұл алғашқы дау емес. Ал қызылшаға қарсы егу үшін сатып алынған үндінің вакцинасынан Қазақстан бір жолата бас тартады ма? Әлде қабылдауды қайта жалғастырады ма? Оның бәрі күн ертең тағайындалған сараптама қорытындысы шыққаннан кейін белгілі болмақ. Фариза Шәмші, Қалижан Оспанов, Нысана. Бұл аптада жұртты елең еткізген жаңалық ол Рахат Алиевтің өлімі болды. Халықаралық іздеуде жүрген қылмыскерлердің шортаны Вена абақтысында асылып қалған. Сейсенбі күні таңата түрме күзетшілері тауып алыпты. Қазақстанда сырттай 40 жылға сотталған Рахат Алиев өз-өзіне қол салған. Біздің елімізде де шетелдерде де басты оқиғаға айналған ақпаратты басылымдар жарыса жазып түрлендіре түсті. Бүгін таңғы 7:20-да Рахат Алиевтің денесі оның іштен қамалатын камерасындағы жуынатын бөлмеде қоқыс қапшығының бауымен ілмекке асылған күйі табылды. Алиев өткен жылы маусым айында Венадағы Йозефштадт түрмесіне қамалған болатын. Алғашында үш кісілік камерада отырған ол өлімнен бір апта бұрын жеке камераға ауыстырылған. Вена түрмесінің басшысы оның психологиялық жағдайынан суицидтік әрекет байқалмағандықтан қатаң бақылауға алмапты. Мәйтті союдың алдын ала қорытындысына сай Рахат Алиевтің өліміне бөтен біреулердің қатысы болмаған, сондай-ақ сараптама жұмыстарда марқұмның басқа адам қолынан қайтқандығы жайлы белгілердің жоқ екендігін көрсетті. Марқұмның суицид жасағанын сол күні еліміздің сыртқы істер министрлігі де растады. Австрия Республикасы әділет министрлігі
тергеу изоляторы, сондай-ақ тиісті сот өкілдердің ақпаратына сәйкес, өлімнің себебі өз-өзіне қол жұмсау болып саналады. Дипломаттар тергеу амалдары Венадағы біздің елшілік мамандарының бақылауында болатындығын жеткізді. Айтпақшы, Рахат Алиевтің өзі де кезінде дәл осы Австрияда елшілік қызмет атқарған болатын. Ажал сұрқия келетінін ескертпейді. Өлімнен басқаның бәріне асық деседі. Өйткені қайтарға жол жоқ. Ал өмірі басталмай жатып, көрер жарығы сөнген сәбидің өліміне не дейміз? Осы аптада Қарағандыда кезекті рет қоқыс жәшігінен табылған шақалақтың мәйіті көптің жағасын ұстатты. Сорақысы сол, бір жарым айлық нәрестенің пышақтап өлтірілгені анықталды. Кілемен оралып, ала дорбаға салынған сәбидің мәйітін күндізгі сағат 3 кезінде аула сыпырушы болып жұмыс істейтін қария байқап қалыпты. Открыл немножко там тряпки. Тряпки и крови. Я потом посмотрел и бегом охрана. Бауыр еті баласын қоқыс жәшігіне лақтыра салу қоғамда жиі қайталанып жатқанымен, пышақта өлтірген туралы ақпарат бұл жолы елді елең еткізді. Обнаружил большую базарную сумку. Базардың ала дорбасын байқап қалып, оны алып қояйын десем, ол тым ауыр екен. Кейін ішінде қанға малынған шүберекті байқап қалдым. Бірден барып күзетшіге айтып едім, ол осында келіп, жас сәбидің өлі денесін тауып алдық. Полицейлер жедел іздестіру шарасына кірісіп, нәтижесінде нәрестенің әкесін қолға түсіріпті. Ал анасына іздеу жарияланды. Әке шешесі осы қылмыстың басты күдіктілері болып отыр. Ішкі істер департаменті кісі өлімі бойынша қылмыстық іс қозғалғанын мәлімдеді. Бірақ сұхбат белгілері келмеді. Бекіне бала тұрған үйдің тұрғындарымен бізді жүздескіміз келген. Алайда есіктің арғы жағынан ешкім тіл қатпады. Тас емшегін жібітіп, тар құрсағын кеңіткен нәрестесін дүниеге әкеп алып, өз қолмен өлтіруіне не себеп болды? Оны ішкі істер департаментінің мамандары анықтайтын болады. Қазір меруерт есімді қыз баланың мәйіті сот медициналық сараптамаға жіберілген. Сот медициналық сараптама демекші, бұрын денсаулық сақтау министрлігінің қарамағында болып, бертін келе әділет министрлігінің құзырына өткен аталмыш орталықтың алматылық филиалының жұмысы тоқтады. Дәлірек айтқанда, 1,5 миллион халқы бар алпыс шаһар 5 тәулік бойы сараптама жасайтын мәйітханасыз қалды. Осы Алматының ішінде біз таба алмадық біздің талаптарға. Ондай ғимараттар таба алмағандықтан осы жерге амалсыз көшіп келдік қой. Бұл жерде амалсыздан жұмыс істедік деп отырған Алматы қалалық сот медициналық орталық директорының орынбасары. Соттың үкімімен мәйітхана жұмысының тоқтатылуының өзі осы ғимараттың санитарлық нормаларға сай келмегені. Бір қызығы, жабылған мекеме араға 5 күн салып, дәл сол ғимаратта қайта ашылған. Әріптесі Мирас Мұқашев біресе ашылып, біресе жабылған мәйітхананың не құпиясы барын ашуға тырысты. Мынау 45 жастағы Ардақ есімді азамат. Далада қалуының себебі ащы судың кесірінен екен. Әке жар, энергетик болған ол қазір жертөлелерді паналауға мәжбүр. Түзелсем, аяққа тұрсам деген үміті де жоқ емес. Сол себепті түрін көрсетпеуді өтінді. Алаңдайтыны, жанында жүрген тағдырлас досы жоғалып кетіпті. Енді өлі не тірі денесін таба алмай жүр. Өткенде бізбен бірге қатталғанбыз жатқан осындай екі жігіт болды. Екеуін таппай қойдық, сөйтсек больницадан бірақ шыққан, больницадан қайта босатып жіберген болды. Первый помощь жасағанда қайтадан больницадан шығарып жіберген. Олар жоқ қойымды, иә? Е, олар да жоқ ұзы. Таба алмай жүрді. Егінде морг ашық болса, бәлкім табар ма еді сол моргтан? Кім біледі? Бұл кісі далада жүрсе де мәйітханаға алаңдауына негіз бар. Өйткені қаңғыбастар қайтыс болса, алдымен Алматыдағы жалғыз сот медицинасы орталығына әкелінеді. Бірақ мекеме 18-ші ақпан күні жабылып қалды. Қалалық соттың баспасөз мәлімдемесінде орталықтың жабылу себебі де анық көрсетілген. Онда құбырлар жалғанған жерлерде герметикалық бұзушылықтар орын алып, мәйіттердің қаны араласқан су тамшылап тұрған. Ғимаратта жұқпалы аурулардан қайтыс болған мәйіттерді тексеретін немесе адамдарға тапсыруға арналған кеңсе де қарастырылмаған деп жазылды. Алматы қаласының мамандандырған ауданаралық экономикалық соттың шешімімен соттық медицина орталығы республикалық мемлекеттік коммуналдық кәсіпорыннан Алматы қалалық филиалының жұмысы халықтық санитарлық сауаттылығы саласында заңнама өте ауыр бұзылғаны анықталып, қызметі толықтай тоқтатылды. Ал мекеменің өкілдері ғимараттың санитарлық талаптарға сай емес екенін жасырмады, бірақ амалсыздан жұмыс істеуге мәжбүр болғандарын айтты. Осыдан 2 жыл бұрын қирауға шақ қалған ғимараттан осында еріксіз көшіп келген.
Біз көшетін алда, осы Алматының ішінде, осындай ғимараттарды іздеп көрдік. Вот минимальный соған келетінде, сәйкес келетінде. Бірақ осы Алматының ішінде біз таба алмадық. Орталық ішінде тек қана мәйітхана емес, сонымен қатар 7-8 түрлі зерттеу жүргізетін бөлімдер де бар еді. Тәулігіне Алматыда 15-ке жуық мәйітте осында әкелінгенді. Кеңес үкімет тұсында бұл жер балалардың емханасы еді. Одан кейін 10-15 жыл ешкімге керексіз қараусыз қалыпты. 2013 жылдан бастап бұл ғимарат медициналық сот сараптамалық орталығына жалға берілген екен. Жалға алып отырған ғимаратқа орталық өкілдері өздері азынаулақ жөндеу жүргізген екен. Мәйттерге сараптама жасайтын кең бөлменінде шамалары келгенше жабдықтапты. Мұнар енді файе болған көп тұрсыз. Енді пол басқаша, терезелер басқаша. Талапқа сай келмейтіні көрініп ақ тұр. Тіпті бұл ғимаратта ыстық су да, жылу да жоқ болып шықты. Суық сумен қиналып кетпеу үшін мына бойлерді өзіміз қойдық енді. Өзіміз қойып, ол да енді энерген жет. Сот медицинасы орталығы бұрын денсаулық сақтау министрлігіне қарап келген. Бір айдан асты, қазір әділет министрлігінің қарамағында. Орталық жабылып қалса, құқық қорғау органдарының да жұмысы тоқтауы мүмкін. Өйткені ресми құжатсыз іске де нүкте қойылмайтыны түсінікті. Күні түні неше түрлі оқиғалар болады. Бәрі сараптама өтеді. Бұл сараптаманың қажетті өтетін жағдайлар бар. Мысалы, онсыз сотта тергеу мәселелері жүзеге аспайды. Сот медицинасы орталығының міндеті белгілі. Алматыдағы ірі ауруханалар жанында паталық анатомиялық 7 бөлімше бар. Бірақ олар даладан әкелінген мәйіттерді қабылдамайды. Паталогиялық анатомия зерттеу тек қана ауруханаларда қайтыс болған кісілерді ғана зерттейді. Бұлар қайтыс болғандар, аурудан қайтыс болған кісілер. Ғимараты талапқа сай келмейтін сот медициналық орталық араға 5 күн салып жұмысын қайта жалғастырды. Ал сол аралықта мәйіттер қайда апарылды? Жұмбақ. Біз арнайы рәсімдер қызметінің маманымен тілдестік. Ол кісі де өзінің есімін жарияламауымызды өтінді. Пока Каскелен, потому что сегодня оттуда вот забирали тело, по крайней мере, я знаю. Вот. А остальные не знаю. Пока про Каскелен идет разговор. Үлкен жұмбақтың шешімін іздеп, Алматының шыға берісіндегі Қарасай ауданының орталығы Қаскеленге де келдік. Бірақ бұл жердің өкілдері ондай ақпаратты жоққа шығарды. Мүлдем түсініксіз. Қарасай ауданының бөлімшесі тек Қарасай ауданының ғана обслуживает. Ол қала бізге қарамайды, біз оларды қабылдамаймыз. Мәйіттердің қайда жөнелтілгені ресми расталды. Әділет министрлігіне қарасты сот медицинасы орталығы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының директоры нақты жауабын берді. Производство судебно-медицинских экспертиз трупов производилось в патологоанатомическом отделении и Калкомане. Все было согласовано, следственные органы отвозили тела в данные больницы. Әділет министрлігі өкілі сот медицинасы орталығы жабық болған 5 тәуліктің ішінде мәйіттер Қалқамандағы патолог анатомиялық бюроға жіберілді дегенді айтты. Алайда ол мекеме директоры мүлдем басқа жауап қайырды. Ол сұраққа мен жауап бере алмаймын. Жапқанда ол мекеме біздің денсаулық басқармасына жатпайды. Ол республикалық несіне жатады. Бізге алып келмейтін себебі үкімет бекітілген қаулы бойынша 1454-ші қаулы 3-ші баптың 18-ші тармағы бойынша патологиялық анатомия мекемелері тек патологиялық анатомия зерттеу ғана жасау болады. Өткен аптада жабылып қалған сот медицина орталығы осы аптаның дүйсенбісінде ашылды деген ақпарат алдық. Қазір сұрап көрейік. Сіздер ашылдыңыздар ма? Жұмыс істеп тұр ма қазір? Да. Әділет министрлігі мен сот өкілдері ортақ келісімге келіп, ғимарат пен өзге де мәселелер шешілгенше Алматыдағы сот медицинасы орталығы жұмысына қайта кірісті. Біз өткен апта көрген жағдайда жұмысын жалғастыра бермек. Көп болды. Қазір күн сайын мен айтайын, іздеп атқандар көп, таба алмай жатыр. Мысалы, күні бүгінге дейін қасымызға кеп фотосын алып кеп, бұны адамды көрдіңдер ма деп жүрген адам көп. Даладағы кезбеге айналған адамдардың өзі қазір болашақ үшін алаңдайды. Әр пенде көмусіз қалғысы келмейтіні ақиқат қой. Өлінің ғамын тірі жер, тірілер бірін бір жер деп күңіреніп кеткен ақын Нұрлан Мәукенұлының шумақтары ойға оралады. Өлілердің де сұраушысы мен іздеушісі барын естен шығармау керек сынды.
мәселенің оң шешілетіне иланғымыз келеді. Мирас Мұқашев, Дмитрий Попов, Сахип Велиев. Нысана. Ал Алматы қалалық ішкі істер басқармасы бұл мәселені ішінара шешкен болу керек. Сот медицинасы сараптамасының құжаты қорғаушылардың жүргізетін кейбір істеріне тікелей қатысы болса да, бізге жауап беруге құлық танытпады. Нысананың нысанасына іліккен дүниелер осы болды бұл аптада. Амандықта жүздескенше.